Қайырлы күн, достар! Бүгін дәмді салат дайындаймыз. Жасап көріңіздер. Құрамында өте көп витаминдер бар. Ағзаңызға өте пайдалы. Ең алдымен қайнатылған 4 штук жұмыртқамызды 4 пішті тәрізді турап аламыз. Жұмыртқа да өте пайдалы организмге, ішінде ақсыл, түрлі витаминдер бар. Күнделікті үйде кешкі асқа жасасаңыз, өте жеңіл, пайдалы салат. Жұмыртқамызды осылай төрт пішті қылып турап алдық. Енді картобымызды алып, тура солай төрт пішті қылып турап аламыз. Барлығын біркелкі қылып турап аламыз. Енді сәбізімізді алып, оны да төрт пішті қылып турап аламыз. Барлығын турап болдық. Енді үстіне қалбырдағы жүгеріні саламыз. Одан соң 3 ас қасық майонез қосамыз. Үстінен татымына қарай 1 чай қасық тұзымызды салып, барлығын қосып араластырамыз. Осылай барлығын біркелкі қылып араластырып алдық. Ыдысымызға салып, леспен сәндейміз. Жасап көріңіздер, астарың дәмді болсын.